Біз қазақтардың сүйікті асы ет. Етсіз тамақ жасап жүрсек, көңіліміз көншімейді, қарнымыз тоймайды. Ал сол етті бүгін халық қалай таңдап алады екен, сұрап білейік. Енді етті алғанда біз өзіміз таныстардан алуға тырысамыз, өйткені жаңа көп жерде базардағы мал, жаңа танымайтын жерлерден алып атқандар ол жаңа көп уланып атыр, жаңа уколмен қазіргі заманда енді көп уколмен нетеді, егіп тұрып жаңағы өсіреді. Жақсы еттер қабырғасы қалындау, еттілеу болады, сонсоң жаңа еттің түсі қызғылт болады, ана қоңыр қызыл емес, сәл светлі қызылдар. Еттер жақсы жасмалдық екен көрініп тұрады. Әкем көбінесе ет таңдаған кезде майына қарап таңдады деп айтады. Майы сары болса, демек ол кәрі малдың еті, ал майы ақшыл болған дұрыс, жас малдың еті жұмсақ болады. Мен негізі базардан емес, сауда үйлерден етті сатып аламын. Ол жердің еттері маған сапасы жақсы болып көрінеді. Көбінесе ет базардан таңдаймыз. Және де суық температурасына қарай таңдаймыз. Етті мен негізі танысын алғанда көп қалайым. Базардан өзім ет көп алмайым. Жұрттың талғамы да, таңдауы да әртүрлі. Көпшіліктің күдігі басым. Кім болса да, сапалы, қауіпсіз тағаммен ауқаттанғысы келеді. Бірақ ашығын айту керек, бүгінгі таңда қала түгілі ауылдағы кейбір ағайынның қорасында малы жоқ. Олардың өзі етті де, малды да сатып алады. Бірлі жарым төрт түлігін түгендігендер семіртіп саудаға шығарады. Сатылымға келген малдың, базардағы еттің сапасына және қауіпсіздігіне кім жауапты? Жалпы ауыл шаруашылық жануарлары ветеринар профилактикалық бекітілген іс-шаралық жоспарына сәйкес жүргізеді. Осы 2020 жылы жоспарымыз бекітілген. Іс-шаралар жоспары 19 аса қауіпті аурулардың қарсы жүргізіледі. Атап айтатын болсақ, сібір жарасына қарсы, ауыз сулы ауруы, туберкулез, бруцеллез ауруларына қарсы егу және тексеру жұмыстары жүргізіледі. Егу жұмыстары мемлекеттік есебінен тегін жүргізіледі. Ал енді одан басқа аурулар, емдеу жұмыстары ол әр жануар иелерінің өз есебінен жүргізіледі. Төрт түліктің өзіне тән түрлі аурулары бар. Біздің елімізде оның алдын алуға табанды жұмыстар жүргізіледі. Мал иесі де берекесін кіргізіп отырған малының саулығын ойлайды. Соған қарамастан, кейде жаман атқа қалатынымыз тағы бар. Әрсенбі күні бұл жалпыны, әрсенбі күні жан-жақты райондардан, осы қаланың аумағынан еттер келеді. Арнайы мал сою алаңдарынан сойылу керек, оның барлығы ілеспе құжаттары болады, зертханада тексеріледі. Зертханада тексеріліп болғасын бар, ұрсат береді сатылымға шы. Ол жалпы болса, біздің ішкі сауда объектілеріндегі жұмыстың орындалу барысы осай. Одан егер күдікті бар еттер байқалған жағдайда, бірден тоқтатып, сөйді акт жасап, еттерді арнайы манаға шұжық қалбасын секторға жіберіледі. Болмаса, есі манаға қатты күдікті болып қызарып кеткен енді мал болады ғой өмірде болса, сонымен сөйлесе болса, оны бірден жоямыз комиссия бойынша. Жыл басынан мына осы 2020 жылы жыл басынан мына ет басы кездескен жоқ, ешқандай ет. Өткен жылы болды. Мысалы айта кетсек 6 факты болды. Сол 6 факты сол акция салып еттер бағанағы жойылды. Апарбадай комиссиямен осындай жағдайлар болды. Енді 6 факты болды бізге. Облыс орталығы Талдықорған қаласында сенбі күні болатын коммуналдық базарға ауыл-ауылдардан әр түрлі өнімдер келеді. Базардың нарқы бөлек. Әркім қолындағы барын саудалайды. Солардың ішінде еттің де алуан түрін кездестіреміз. Арығы мен семізі, арзаны мен қымбаты да осында. Бірі таңдағанын, бірі қалтасы көтергенін алады. Тіпті ара тұра қызыл шақа етті де кездестіріп қалатынымыз жасырын емес. Енді қызарған етті мен байқамадым, жалпы бұл бәрі тексерледі. Ағарған, адал сойылған малдар болу керек жалпы, оның бәрі тексерілген. Лабораторияның печаты болу керек етті сатылу үшін. Етте егер печат болмаған, мөр басылмаған жағдайда, бұл ет жалпы тексерілмеген деп есептеледі. Мөр басылмаған ет тексеруден өтпеген дейді басшы. Олай болса, базардағы еттің жағдайын біліп қайтайық. Сәлемет сапайсыз. Етіңіз тексеруден өткен бе? Тексеруден өтеді, обязательно. Зертханаларыңыз қай жерде? Зертханаларыңыз қай жерде? Зертханамыз
Ана шығастыр, анау көп есік. Сіз жүгі апартыр. Күнде істеп тұрамыз, зертхана? Зертхана, біз зертхана күнде істейді. Лаборатория осы жүрде, қасымызды. Еттіңіздің құжатын және мөрін көрсетіп жүресіз бе? Енді мөр бар жүрдер шабылып кеп, енді абылай мөр құжаты, пожалуйста, ала ғой. Күрі ғой. Бір тұршаны үш күн сатамыз қазір. Сауда ақырын-ақырын жүріп жатыр өйткені. Мен реализатормын, Магирамов деген, шериф деген үйінде Кировскада өзінің жаңағы мал асырайды. 300-500 басқа шейін жаңағы убойный цехы бар, бәрі бар. Күнде тексеріп тұрады. Махмұт Шаханыш деген бізде ветврач бар. Міне қол, мына қол еті бұған да. Мына төртшіліктің бәрі тексеріледі, төрт жерінен анализ алынады да тексеріледі. Сол міне енді осы сатып тұрған етіміз. Біз осы жердегі лабораторияның жұмыскерлеріміз, осы жердегі лабораторияда анализ жасайтын адамдарымыз. Талапқа сай келмейтін еттер болды ма? Жоқ, ешқандай жалоба болған жоқ. Пока жоқ. Еттер жақсы олардың, әкелетін еттерлер жақсы. Сосын кейін әкеле салысымен мына кісі өзі анализдерін жүргізеді. Органолептика, в основном қазір келген етті общий қарайды ғой енді. Сосын кейін бір жалобалар болса, онда только зональный лаборатория арқылы тереңдетіп тексеріледі. А былай енді еттердің качествосы жақсы, ешқандай халықтан жалоба болып көрген жоқ. Аға, сіз өзіңіздің сатып жүрген етіңіздің құжаттарын? Бәрі құжаты. Етіңіздің құжаты. Міне, біз шабылып кетеді ғой, мына еті ше, сосын кейін жаңағындай жерлерін алып тастайды. Ата постоянно тексерілген бізде. А бірақ жаңағындай елге сатқан кезде мынандай жерін алып тастап береміз. Ол пищевой печать болса да, оны алып тастауға біз міндеттіміз. Елдер солайынан требует, алып тастаңыз деп, соны алып тастап береміз. Атым Төлеужан Мұханұлы. Күнделікті сізге келген еттер тексерді? Күнде еттің бәрін тексеріп, осы жерден елге сатуға рұқсат береміз. Ауруларына бәрі қарсы тексерістен өткізіп, еттің бәрі сонымен өтіп жатыр, тәубе. Қазір бұрынғыдай көп ет жоқ, баға деген қымбат өзгерді білесіздер. Сол үшін қалатын халықты көрпісіз адам жоқ. Сол. Біз жетісі телернасынан келіп едік. Қазмей, мені қазмейсің? Бәрі сараптамадан өтеді бізде. Сараптамасыз мау күрмейді бұл жерде. Бәрі тексерістен өтеді. Жақсы, рахмет. Етіңізге мөр басылған ба? Конечно, басылған. Сол мөр басылған жерін көрсетіп жүрміші? Так, тура басқан жерді. Ол басқан жерлерін мен сатюрін бұл жер. Міне басқан жер. Міне сиясы тұр. Міне сол ретінде сиясы тұр мұны. Сиясы бар. Мөр басылған. Сеймай. Күнгелікті жетқанадан өте ма етіңіз? Өте. Мөр басылған жері бар ма етіңіздің? Көрсетіп жеріңіз сол жерін. Бұл жер қашан келді сізге? Кеше. Кеше кетті, аға. Тексереді, бірінші срезін алады, кесіп алады. Онан кейін ливерді тоже отдельно тексереді. Сонан кейін барып, жарамды болған кезде ғана кіргізеді. Абылай документсіз тексерілмей, ет кіргізілмейді. Әрбір еттің жаңа печатін сатып жүрмін ғой деймін. Печат қойылады етке, мөр. Сонан кейін бірақ кіргізіледі, абылай кірмейді. Мынау базарға еттеріңіз зертханадан өтіп, бірақ сатылымға шыға ма? Әлде қалай әкеп, малдың иесі әкеп сіздерге бере бере ма? Жоқ, бере бермейді. Бізде отыр ғой. Ветеринарлар бар, ветназор отыр. Через бәрі неден? Тексеруден өтіп бәрі, иә. Өздеріңіз байқағандай, базардағы барлық еттер арнайы бақылаудан өтіп отырғанын, тексеруші орындар қырағы қадағалап отырғанын аңғардық. Сатушылар да арнайы орында сатылатындықтан күнделікті бақылау жүргізіледі дейді. Көңіліміз марқайып қалды. Ал енді зертханадағы жұмыс қалай жүргізіледі екен, оны бірге барып көрейік. Базарға саудаға шығарылатын мал еті ең алдымен мал сою орындарында міндетті түрде ветеринариялық мамандардың бақылауымен жүргізіледі. Содан кейін сойылған мал етін базарларда сатуға рұқсат етіледі. Әр малдың етіне ветеринариялық анықтама, яғни леспе қағаз беріледі.
мал иесі міндетті түрде етпен бірге анықтаманы қоса келіп, зертханаға өткізеді. Бүгінгі түскен мал бізге Талдықорғанның қаласынан келді. Құжаты бар, құжаты берілді. Құжаты берілгеннен кейін лабораторияға, зертханаға кіргеннен кейін біздің бірінші тексеруіміз бастан бастаймыз. Бас бізде екі жағынан жаңағы 2-2-ден 4 пленка жасаймыз. Мынандай өте жұқа көшеттен біз фенозды көреміз, феноз. Бас негізінде жақсы, не жерінде бәрі дұрыс сойылған, мына сойылған жерінің бәрі дұрыс, не жердегі лимфоузлдардың бәрі аппақ таза. Мрамор сияқты болып тұр. Одан кейін екінші көкбауырға көшеміз, селезенка. Селезенкамыз біздің өте жақсы, мына жерде пульпа деген көтерілмеген, мына жерден бір нарез жасаймыз да, селезенканы тастаймыз. Бұл жаңағы анатисінің қолына бармайды, бұл осында лабораторияда қалады. Селезенка деген бұл сүзгіш жат. Мысалы, қандай инфекция болса да, сүзіп өзіне қалтырады бұл. Бұны любой инфекцияны осының пульпасынан көруге болады, ветеринарлық тілмен айтқанда. Екінші тексеріледі жаңағы өкпесі. Өкпесінің альвеолдарын бәрін тазалаймыз, бәрін алып тастаймыз. Одан кейін алып тастағаннан кейін мынаншыдан біз кішкентай пакет лимфоузлдар болады, кішкентай. Соны көреміз. Содан кейін наличие инвазияға көреміз, гельминтқа көреміз. Ондай ештеңке жоқ, мынау таза. Өкпесі таза. Одан кейін барамыз да бауырын көреміз. Бауырын мынандай кішкентай бауырдан нежелінен аламыз да, толығынан кесеміз. Кесіп ішін бәрін жаңа гельминтқа көреміз. Фацилоз бар ма, ихинококк бар ма, ондайдан таза, міне тап таза көрдіңіз ба? Бәрі әдемі, өте жақсы. Тура шоколад құсап тұр міне бауыры. Одан кейін жүрекке көшеміз. Жүректің миокарды эпикард деген болады. Мына жерінен жаңағы аузын көреміз, аузы таза жүректің, таза сойылған мал. Одан кейін ішін көреміз, ішінде ешқандай не жоқ, фенозы өшетте де болу керек. Сол үшін неште мынандай төртке гүл сияқты бөлемізді, сон кейін мынандай разрездер жасаймыз. Оның бәрі сразу көзге түсет. Ол разрез жасаған кезде, егер де феноз болса, өзі жылжып шығады да, жоқ болып кетеді, ондай зат жоқ. Бұл ет былай келгенде өкпе бауырының бәрі таза. Одан кейін уже етке келеміз. Етке мына алдыңғы қолынан бастаймыз. Алдыңғы қолының патлопаточный лимфоузлы болады өшетте. Бұл ең үлкен лимфоузлы. Бұды біз сибиркаға көруге болады, содан кейін инфекцияға көруге болады. Мына патлопаточный лимфоузлы. Міне, мынандай аппақ. Көріңіз ба? Мынаны мрамырный дейді. Бұл өте жақсы сойылған, таза сойылған, ешқандай инфекция жоқ, таза ет деген сөз. Ары қарай бұл еттің технологиясын бұзбаса да болады. Өйткені ет өте таза, өте жақсы, мойны таза, сосын біз мешіттен тағы да былай бір рет кесуімізге болады, бірақ технологиясын өте қатты бұзбаймыз, былай бір рет кесіп көреміз, бұшеттен біз гельминт көруімізге болады, бірақ бұл ет жақсы. Енді мешіттен саннан. Санда мінеште лимфоузлы таза, жақсы. Одан кейін мінешетте пакет лимфоузлдар болады мінеште. Енді оның бәрі міне былай көрсетсем болады, бірақ өте жаңағы жақсы ет болғандықтан майлықтың астында қалып қалған. Мінешетте бізде жаңағы ең глубокий лимфоузлы болады, бірақ біз оны бұзбаймыз. Оны мына жерде кесуге болмайды, оны технологиясы кетіп қалады. Сонда просто етті біз бүйтіп көреміз. Міне былай көргенде ешқандай қан жоқ. Көріңіз ба, еттің іші таза, қанданбаған, жақсы сойылған, қаны дұрыс ағылған. Анализін аламыз. Мына лимфоузл тұрған жеті обязательно аламыз. Бұл бізге керек. Өшетті қазір лабораторияға апарып тексереміз. Ал енді жаңа процестен кейін біз лабораторияға келдік. Ең бірінші тексерілетініміз органолептика. Оның ішіне жаңа үш зат кіреді. Внешность, консистенция, запах и пробоварка тағы кіре береді ары қарай балны системамен. Егер де даже жақсы болып тұрса, біз ары қарай лимфоузлы жақсы болып тұрса, ары қарай тексермейміз. Сондықтан біз бүгін қоямыз реакция пероксидаза дейді. Міне бәрі мінеште жазылып тұр, биохимический реакция. Оған былай жасаймыз. 20 грамм ет аламыз. Енді жасалынған міне маятнигі тұр, бәрі тұр, иә. Біз 20 грамм ет аламыз мінештен, міне, иә. Сол етті аламыз да, міне огнеупорныйға саламыз. Қазір осыған бұл кісі 50-60 миллилитр су құяды, 60 миллилитр. Плитасы дайын тұр, мінекей. Қазір плитаға қойып, қайнатамыз. Ә,
Мынау жаңағы біздің жаңағы қаладан келген еттің жаңағы вытяжкасы. Бұл осы вытяжкадан алады да, мына пробиркаға құяды. Пробиркаға қазір бензиден капать етеді. Пәленбай капель. Қанша капель? 5 капель бензиден құяды. Мына бензиден деген жаңағы еттің тазалығын тексеретін. Міне, қараңыз. Міне шетте бізде бензиденовый проба дайын болып тұр. Бұл шетте ешқандай жағы өзгеріс жоқ. Егер де міне шетте ет агональный состоянияда, мысалы, аяғы сынып, қолы сынып, или бір жағы қашадан құлап, сондай болады ғой. Сондай болса, мынау зеленый болып кетеді. Через уже даже бір кішкене деген секунд болмай зеленый болып кетеді. Мына жерде зеленый масса жоқ. Мына ет толығынан таза, халыққа жіберуге болады деген сөз. Зертханада тексеріліп, таза деп танылған ет мөр басылып, сатылымға жіберіледі. Мөрді, басатын мөрді мастикадан жасалынады. Бұл краска жаңағы өзімізде дайындалады. Бұл адамға деген ешқандай зияны жоқ. Біздің қала бойынша негізі 7 жерде базарлар орналасқан, осындай жаңағы ет, сүт өнімдерін тексеретін сол жерлерге жаңаға өзіміздің осы Талдықорған маңайындағы жақын аудандардан Сарқанд, Ақсу, Ескелді, Қаратал, Көксу аудандарынан және осы Талдықорған қаласынан шаруа қожалықтарынан жаңа мал асырап отырған жеке тұлғалардан құжаттарымен келіп ет өнімдері, еттер түседі. Сосын осы зертханада 2-ден 3-те мамандар қызмет істейді. Сол кісілер тексеріп, арғыдай жаңа халыққа ұсынады, сатуға жіберіледі. Ветеринариялық зертханалардан өтпеген және басқа көшеде заңсыз орындарда сатылған еттер ол жарамсыз деп табылады. Ол жерлерден халық ет алуға тыйым салынады. Малды бордақылау, байлау деген өзі көп үлкен кәсіп болып кетті. Әркім өзінше байлайды. Кейінгі кезде мынандай укол салып, малды семіртіп, жылдам семіртіп, сондай тәсілдерге көшіп кетті. Ол қолданылып жатқан тәсіл қазіргі уақытта, сондықтан оның өте зияндығы жағы да көп. Мен өзім енді қолда байлап өзім соям, бірақ енді ет алғанның өзінде де ет деген белгілі. Мысалы, үлкен малдың еті сары болады, сары ет болса алмайсыз. Ақ кәдімдей көрініп тұрады, байланған таза малдың еті кәдімдей байланған мал болып тұрады. Ал енді піскен уақытта укол салынған малдың етінің дәмі ауызға бірден келеді. Ол сорпа болып қайнап жатқан уақыттың өзінде де сорпаның бетіне дәмі шығады, үйдің ішінде де иіс шығады. Жаңа укол өзінің әлгі дұрыс емес жағын көрсете біледі. Сондықтан байқап алғандарыңыз дұрыс болады. Ет адам ағзасын қуаттандырып, жақсарту үшін өте қажет. Оның калориясы май тіндерінің мөлшеріне байланысты. Майдың өте көп болуы еттің қоректілік, дәмдік сапасын төмендетеді. Ал майы аз ет дәмсіз болады. Сондықтан мал тез семіру үшін мал бордақылаушылар арнайы дәрілейді деп халықтың көбінің көңілі алаң. Ал оған мамандар не дейді? Малды бордақылауға арналған дәрілерді ол мал иесінің есебінен жүргізіледі. Сонымен қатар, мысалы, ондай дәрілерді тек қана осы Қазақстан Республикасына енген мемлекеттік реестрі бар. Сол реестрға енген дәрілерді пайдалану керек. Дәрінің өзінің жаңдай уақыт мерзімі бар, мысалы. Дәріні пайдаланғаннан кейін 15 немесе 30 күн өзінің жаңында инструкциясына байланысты солар қолданылады мысалы. Малды семірту үшін арнайы рұқсат етілген дәрілер бар, алайда оны мөлшерімен ғана пайдалану керек. Егілген малды уақытына жетпей сойып, тұтынушыларға ұсынып жатса, онда оны мал иесінің өзінің ары мен обал сауабына қалдырдық. Қазір көп жерлерде мал байлау көбейіп кетті ғой жалпы. Соған байланысты мысалы біздің препараттар бар, витаминдер бар, малдарды себіп шұқырттарын түсіру бойынша ше. Ветеринарлық маман егіп береді. Соны өзінің интервалы бар дәрілердің уколдардың қанша уақытта етті сатылымға или сойысқа жарайтынын өздері айтып береді. Ал былай өз еріктерімен препараттарды салып малды сата беруге болмайды. Ол егер сондай мол келіп сатылған жағдайда мына жақта лабораториядан ол бағанағы тексеріс барысында ол өтпей қалады.
Демек, базардан майлы етті сатып аларда алаңдауға еш негіз жоқ. Мамандардың өз айтқандай, дәріленген малдың еті біріншіден зертханалық тексеру кезінде анықталып, сатылымға шығуға рұқсат берілмейді. Екіншіден, мөлшерден артық дәріленген мал еті пісірген кезде шамадан тыс көбіктеніп, дәрінің дәмі сорпаға шығып, иісі бұрқырап кетеді екен. Ал енді осы күні таза тағам қалмады деген ел аузындағы алып қашпа сөзді көп естіген қыз-келіншектердің пайымы қандай. Әр нәрседен бір күдік іздеп, найет жаман, найет сондай екен, безі көп екен деп емес, әр қайсы өзінің тұтынатын тауарын ұшқандай жаман ойсыз, жаман пікірсіз өзінің денсаулығына адал деп тұтыну керек деп ойлаймын. Сонда ұшқандай да денсаулығына да ұшқандай да кер әсерін тигізбейді. Елдер айтып жатады, без бар, безбен қосып сатады, фаршты деп. Жоқ, ондай емес. Арнайы сол орындарынан барып етті таңдаймын, фарш қып өткізіп береді. Майлығып десе майлығып, майсыз қып десе майсыз қып. Өзім таңдап алам, жақсы. Біз негізі етті сатып алмаймыз, өзіміз арнайы бордақылаймыз. Не болмаса, туған туыстардан, жақын таныған адамдардан сатып аламыз. Өте сенімді. Етті көп қайнатам, себебі енді бактериялар болған дықтан бірнеше сағаттап қайнатуға тура келеді. Сол кезде бетіндегі сорпасындағы артық заттарды қалғып алып, одан кейін бірақ бір 3.5 сағат өткеннен бірақ дастарханға қоямын. Етті бір су құямды, бір қайнатып аламды, оны суын төп тістаймды, сол суын қайтадан су құйып пісірем. Бір 2 сағаттай, 2.5 сағаттай пісірем. Егізі малдан адамға жұғатын ауру бруцеллез ғой. Сол бруцеллезді болдыртпау үшін біз өзіміз үйде етті көп қайнатамыз. Жөн ақ, етті бәріміз жақсы көреміз. Ал мал еті туралы дәрігер не дейді? Бұл енді сиырдың етінде белогы көп болады. Жаңаға біздің организмге өте керек нәрсе. Одан кейін жирлар аз болады, холестериндары. Холестерин организмда көп жиналмайды да, сосуд заболеваниеге ана тамырдың айналыс қан айналысына өте пайдалы сиыр еті. Енді қойдың етіне келсек, жаңағы енді біз енді шошқаның етін біз жемейміз мұсылмандар. Шошқаның еті ол не майлы болады да, холестерині көп өте неге ауыр болады да, мына қан айналымы холестериннен атеросклерозға көп шалдығады. А қойдыкінде составында майы аз болады да холестерин болмайды. Қойдың еті енді ерекше. Қойдың еті оның да біздің организмге ешқандай зияны жоқ. Тек қана ол бізге күнделікті өзіміздің өмір сүруімізге организмге керек нәрсе. Ең бұның еттің қасиет жақсысы бұл жылқы еті. Темір көп болады, гемоглобин, который ана денеде. Өйткені жылқының етін сойғаннан кейін қараятын содан жаңағы темір акисляциясы түрі сондай. Ол өте жаңағы анемияны көтереді жылқы еті. Одан кейін жеңіл қорытады асқазанменен. Өзіміз жеп жүрген ет туралы жан-жақты айттық, көзқарасты білдірдік. Таңдау өздеріңізден. Жетісу зертханасы жалғаса береді. Келесі хабарда тауардың тағы бір түрін сынақ таразысына тартамыз. Өйткені ұлт саулығы, мемлекет байлығы.